Қайырлы кеш достар, қалдарыңыз қалай? Сіздермен бірге Ғалымжан. Бүгін бізде кешкі тақырыбымыз қаржылық инструменттер. Осы туралы айтамыз. Құралдар қандай түрлері бар, қалай жасауға болады, неден бастау керек осының барлығын. Сондықтан барлығын бірінші қаржылық мақсаттан бастау керек ағайындар. Қаржылық мақсат бұл сіздің ең бірінші не керек? 1 жылға, 2 жылға, 5 жылға өзіңізге жоспар құрып бастасаңыз, сол жоспарға өзіңізге түсетін табысты кіріс шығысын төле есептегеннен кейін 10% минимум, әйтпесе 15% жасап жинақ жасап отыратын болсаңыз, сол 10%-іңіз, әйтпесе 15%-іңізді үнемі инвестиция жасап отыруыңыз керек болады. Инвестиция жасау үшін міндетті түрде оның өзін тағы да қарап зерттеп алған жақсы. Бұл инвестицияның мерзіміне қарай 3-ке бөлінеді. Қысқаша, орташа мерзімге және ұзақ мерзімге. Ал енді тәуекелі, орысша айтқанда рискісіне қарай агрессивный, средневзвешенный, умеренный деп атайды. Одан кейін агрессивный, консервативный деп аталады осы 3-түрге. Агрессивный, умеренный, средневзвешенный әйтпесе и консервативный осы 3-ке бөлінеді. Осы үшеуін өзіңізге бөліп алыңыз. Мысалы, бұл тағы да адамның характеріне байланысты. Мысалы, менің жағдайымда маған қатты агрессивті қажет жоқ. Менің тағырымда. И қатты консервативді болған қажет жоқ. Осы средний умеренный бір орташа дейді ғой. Сол орташа бір жағдайды маған өзім айтты. Орташа мерзімге, орташа тәуекелімен, қатты жағдай рискісі жоғары болмай, и өте қатты ұзап кеткенде қажет жоқ та. Осы екі жағдай мені устраивает. Мысалы, менің тарихымда, менің табиғатымда, менің мінезіме келетін мысалда. Ал бір кісілер наоборот, қысқа уақытта бұрқ етіп көтеріп алсам, жақсы шығар, ақшам бәрі жақсы көреді. Бірақ оның қалай прибыль қалай көтерілсе, рискісі солай бірге кетеді та. О жағын ұмытпаған дұрыс. Енді бір кісілер наоборот, қоямен арбаны алады деген жағдай консервативный қылып, жылына 5-10%, ары кетсе бір 30%, соны өзі месе тұтады өзіне. Тәубе қылады. Бірақ көбінесе сол кісілер ұтып жатады бізде. Консервативный бұл деген ішіндегі ең ішіндегісі. Жаңағыдай сөйле деп айтайыншы, негізі. Сондықтан біздің как раз бізге қазір бір жетінің кешегі апта бейсенбі жұма күні 2 күн өткіздік, сенбі жексенбі демалдық. Осы дүйсенбі бүгін сабақ болды, ертең сейсенбі, одан кейін сәрсенбі арғыны, одан кейін бейсенбі, жұма, осы 5 күнде бітіретін біздің бірінші тобымыз бар. Қаржылық сауаттылық курсы, одан кейін бізде екінші топ келе жатыр. Ол кісілер 2 күнге кешігіп келе жатыр бірінші топтан, өйткені олар кейін жиналды да бізде. Сондықтан оған да қосылып жатқан кісілер бар. Енді қосылып жатқан кісіге айтамыз, түсіндіріп, өйткені уақыт өтіп кетті, 2 күн мысалы олар кеше бастап кетті. Ол сабақтардың барлығын қуып жету керек бізге. Қуып жеткенде не? Жерде енді қаржылық сауаттылық курсында бізде ең бірінші ағайындар. Сіздің бар ғой, ең бірінші өзіңізге жақсы дағды, жақсы привычка орысша айтқанда. Соны именно сіздің ойыңызда үйрету керек соған. Ол не? Жаңа айтқан табысыңыздың 10%. Любить себе, первый любить себе дейді ғой. Сонда өзіңізді төлеп бастауыңыз керек. Бұл неше түрлі әдемі сөздер бар. Бірақ айналып келгенде 10%. Өзіңіздің жалпы табысыңызда 10%-ын алып өзіңізге міндетті түрде инвестиция жасау керек. Және оның салғанда да ағайындар, мен үшін енді қазір оқытып жатырмын, өзім ұстаз болып мысалы шәкірттерге айтқанда, ең бірінші адам үйренуге бәрін бірдей оң жағын сол жағын танып білуіне именно консервативный инвестиция өте дегендей. Біріншіден түсінуіне ыңғайлы, екіншіден аңғарып не қылуға көп уақыт қажет етпейді. Мысалы ше, күніне 15 мүмкін жарты сағат уақыт, 15 минут, мүмкін 30 минут уақыт кететін шығар күніне. Бірақ соның барлығын түгел не істейді адам, ақырындап ақырындап игеретін болады. Ешкім біліп туған жоқ. Сондықтан біздің как раз өзіміздің де осы қаржылық сауаттылық курсында неше түрлі сұрақтар болып жатыр. Өйткені бұрын көрмеген кісілер бар ішінде акцент. Ішінде акцент алып істеп жатқан кісілер бар мысалы. Өте ұнады маған. Публика действительно прям жаждет, прям білім алғым келіп тұр деген. Маған өте қатты ұнады. Сондықтан бұның барлығы бірдей жақсы. Айналып келгенде біздің қазақтар байыз деген жағдай керемет енді. Тура осындай жағдайды мысалы екінші сауаттылық курсында олар қалысатын емес, олардан да сондай күшті сұрақтар түсіп жатыр. Бір салыстыратын емес, кеше қалай келді, ол кісілер әлі 2 күн кейін келе жатыр ғой дейсің, жоқ қарамайды. Сұрақтар одан да күшті да мысалы. Өте керемет. Талпыныстар, құлшыныстар маған ұнайды, өте керемет. Сұрақтары бар, неше түрлі. Ол сұрақтардың біреулері ауыр тиеді кәдімгідей маған. Рас айтамын.
Енді ар жағында бұл қаржылық сауаттылық курсы, егер қатысам деп жатсаңыздар, 2 күніне қарамастан мен қосыламын деп жатсаңыздар, пожалуйста, менің шапка профиль өтсеңіздер, менде қазір телеграм нөмірім тұр, өзіміздің жаңағы телеграм каналыма прямой өтесіз. Әйтпесе YouTube қатпаға өтіп қойсаңыз, біздің тікелей эфирдің барлығы бірдей сол жерде, осы записьте сол жерде сақталып жатқан жағдай бар. Бүгінгі күндізгі эфирді сонда жібердік как раз. Біздің YouTube'тағы көрермендеріміз осы TikTokқа көп келе бермейді, сол кісілер YouTube'тан көріп барып келіп жатқан жағдай бар. TikToктағылар өзінше болды. Біз осы тікелей эфирге қатысты, басқа қылды, мысалы Instagram'дан, Facebook'тан осы жерден кесімді үзінділер бана барып жатқан, сол қысқа жаңағы немен барып жатыр да, мысалы үзінді ақпаратқа келіп жатқан жағдай бар. Бірақ жалпы қазақ жұртшылығына қарайтын болсақ, қаржыға деген көзқарасы өте ықтияры керемет, енді құлшынысы маған ұнады қатты. Сондықтан бәріңізге бірдей қош келдіңіздер. Ондай келіп жатса, сіздің өзіңіз жағдайыңыз болса, уақытыңыз келсе, ішіңізде сондай бір жақсы адал ниет болса, осыны үйренсем деген, пожалуйста, келіп жатасыздар. Ашық айтамын, программасы қатты қиын нәрсе емес. Жаңа айтқан бюджетті өте бірінші өзіңізге жасайсыз. Қағаз, тетрадты кәдімгідей алып, өзіңізге айлық түсетін айлығыңыз бар, пенсияңыз бар, әйтпесе былайша түсіп жатқан табысыңыз бар, соның жалпы табысыңызды бәрін жинап қойып, кіріс шығысын бәрін түгел есептеп отырсыз ба? Ар жағында соны бөлместен бұрын общий табысыңызды білесіз ғой, ай сайын қанша түсіп жатқан. Соны ол нәрсені алып қойдыңыз да бірден. Ең оңайы, ең простой ішіндегі осы Народный банктың мобильный приложениесіне халық инвест бар, сол счетыңызға аударып отырсаңыз болды. Ар жағында инвестиция ақырындап салу керек болады. Бүгін бастап жатыр, мысалы үлкен кісілер пенсияда кісілер істеп жатқан жағдай бар. Маған ештеңе төлеп қажеті жоқ, айда бұл бәрі бесплатно. Орысша айтамыз қазір қазақтарға. Тегін бір апта оқылады. Басталып кетті, бұл дүйсенбі болды, енді алған енді 4 күн уақыт қалды, құдай қаласа. Ол біткеннен кейін уже екінші группада солай бітетін жағдай бар. Соған ілесіп кетіп десеңіз, пожалуйста, оның ішінде жаңағы айтып болғаннан кейін қаржылық мақсат бар, кіріс шығыстан кейін. Қаржылық мақсатты 1 жылға, 2 жылға, 5 жылға өзіңізге жазасыз, тетрадьқа жазасыз кәдімгідей. Ол мақсат болу керек сізде. Ол мақсаттың ішінде қаржылық мақсатқа өзіңіздің жеке мақсатыңызды. Мысалы, осының ішінде үйленсем ба деген жас жігіттер бар. Үлкен жігіттерде тұрмысқа шықсам ба деген қыздар қарындастарымыз бар. Оның барлығы өзінің жеке мақсатын жазсын. Нереалды нәрселер жазуға болады ағайындар. Жазылған нәрсе міндетті түрде орындалады. Бұл басынан өткен жағдай. Сондықтан бұны қатты қиын қылмаңыз. Енді үлкен кісілер істеп жатса, ештеңе жоқ. Бәрінің де жұмысы бар қазір. Ерігіп жүрген ешкім жоқ. Сондықтан бір оқып алсаңыз өзіңіз үшін керек болады. Бұл қаржылық курсы. Сонымен кеттік, енді біз өзіміздің консервативный осыны айтып кетейін мен. Консервативныйға ұзақ мерзімге бізге дегендей өзіміздің Қазақстан қор биржасы. Консервативный. Айына 30%-дан табылады, жылына 30%-дан шығады мысалы. Народный банктың акциясы, между прочим, оның акциясы өте жақсы көтеріп жатыр ағайындар. Өте тамаша. Мен четверг күні, бейсенбі күні шыққан кезде 188-80 тонда, 188-80 тонда. Ертеңіне жұма күні 190-дан алып мен шәкірттен бір акциясын. Народный банктың 190 теңгеден. Қазір 194 болды бүгіннің өзінде. Сондықтан бұның барлығы не ағайындар? Сіз бен біз үшін керек нәрсе. Ұмытпаңыз оны ешқашан. Өте жақсы нәрсе бұл деген. Қаржылық сауаттылықты бір-ақ рет үйренесіз. Болды, ар жағында қаржылық сауаттылық именно содан басталады. Өзіңіздің 10%-ыңызды өзіңізді төлеп бастадыңыз ба, именно жинақ қылдыңыз. Именно инвестиция жасап бастадыңыз ба, ол инвестиция жасап бастағаныңыз одан кейін диверсификация, қазақша әртараптандыру деген болады. Оның өзін бөлуіңіз керек болады. Сол акцияның өзінде. Мысалы, жаңағы банковский сектор, мысалы, мен жаңағы өзіміздің шәкірттерімізге Народный банкті, банк Центр кредит, бүгін мысалы Каспий банк болды, мысалы, энергетика секторда бүгін Қазмұнайгаз кірді. Өстіп қалған тағы 4 күн бойы осында біздің акцияларды алатын боламыз. Болды, басқа қатты қиын нәрсе емес. Осы жұрттың бар ғой, инвестиция деп жырғып жүрген нәрсе, қарапайым нәрсе, қарапайым түсініңіз онда. Өзіңізге сол әдетті алып бастасаңыз, ол өте керемет нәрсе ағайындар. Жаңа маған қазір сұрақ болып жатыр, оны қай жерден көремін деп. Осы телефоныңызда қазір Народный банктың халық инвест разделіне кірсеңіз, не болады? Сіз өзіңізді ақшаңызды через карточка счетыңызды толтырғаннан кейін, соның ішіндегі акциялар, Народный банк, Центр кредит, тағы не бар? Қазмұнайгаз, Казатомпром, сол акциялардың бәрін алып бастаған кезде не болады? Ағайындар. Күштісі сол, олардың барлығы бірден кейін бір сіздің жоғары жағыңызда баланста қалады. Общий баланс көрсетеді. Астында мына жағында как раз процентаж бүгінгі процентті көрсетеді табысыңыз. Ал одан кейін астында как раз проценттің тұсында как раз бүгінгі тапқан табысыңыз теңгемен тұрады ғой. Портфель теңге деп жазылғандағы общий баланс, сол сіздің балансыңыз. Жаңағы сегодня деп тұрады бүгінгі жағдай. Сол үстін бассаңыз за все время деген тұрады.
бірақ уақыт бірақ көрсетеді. Мысалы сіз бір айлық па, біз 5 ай болды ма жұмыс жасағаныңызға, инвестиция жасағаныңызға, 1 жыл болды ма, 10 жыл болды ма, сол жерде бәрі көрсетіп тұрады. И сіз акция алған сайын, мысалы Народный банктың 5 акциясын алдық бүгін, бірақ айларымыз біреусі 10 акциясын алып жатыр, соның бәрі жаңағы күндегі процентіне көбейіп отырады. Сол қуантады да сізді. Құдайдан құтты күні сіздің ақшаңыз постоянно плюсте ғой. Ал енді общий плюсте тұрсын десеңіз, міндетті түрде оның акциясын сатып алуды әртараптандыру керек. Диверсификация деген нәрсені жақсы көріңіздер ағайындар. Инвестициядан кейін сіздің жаттайтын сөзіңіз осы. Әртараптандыру. Орысша диверсификация. Соны бір алып алдыңыз болды. 10 түрлі направление салдыңыз ба? 10 түрлі направление 10 түрлі сізге доход әкеледі. Табыс әкеледі. Оның біреуі түсіп жататын шығар. Біреуі вообще керек ететін шығар. Ол деген нормальный нәрсе. Өйткені не то, что мен сол компания басында тұрған кісілер оған сізге гарантия бере алмайды. А бұл қаржыда, инвестицияда тем более гарантия жоқ ағайындар. Мен сізге айтайын. Сонда рискті сіз қабылдасаңыз егер, ар жағында ол нәрсе плюске келеді. Ал енді жаңа депозиттегідей қалтырап әкеліп тұрып бердіңіз ба, ол сізге кірмеуі мүмкін, сатып ала алмайсыздар. Акцияны сатып ала алмайсыздар. Ондай да бар. Барған кезде ожидание деп қалады кейде мысалы. Ол ожидание ол нәрсе нормальный нәрсе, технический возможность дейді. Өйткені жаңағыдай сататын адам табылмайды сатып алатын кезде. Ол нәрсе нормально. Ол ақшасы сатып алмаса, бәрі ақшасы өзіңіз счетыңызға қайтып кетеді. Түсіндіңіз ба? Сондықтан бұл именно қаржылық сіздің инвестицияңыздың ең оңай жолы. Консервативный, с малым риском. Ұзақ жылдарға самый дұрысы өзіміздің Қазақстан қор биржасы. Бұның бір жағында сіз азаматтық, осы елдің азаматы ретінде өзіміздің ұлттық экономиканы сіз қолдайсыз. Можете представить? Сіз Қазақстанның ұлттық экономикасын қолдайсыз. Алған бір акцияңызбен, алған 2 акцияңызбен. Жақсы істейсіз, басқа жұрттарда көріп істейді ғой. Соны алып бастаған кезде қалған жұртты алып жатады ғой. Сөйтіп компания оларға көтеріледі де жақсы. Өйткені ол жаңада филиалдар ашылады, жаңадан бөлімшелер басып бастайды, жаңа проекттерді қосады, жаңа продукттарды қосады, мысалы банктер мысалы. Ал оның акциясы көтерілген кезде, әрине ол акцияның құны көтерілген кезде сіз қашанда табыстасыз, пайдадасыз, дұрыс па? Енді оның еще дивиденд беретіні бар, жыл сайын дивиденд беретін қандай жақсы компаниялар бар бізде. Ал оған еще бізде жаңа жалғыз Каспий банк бар бізде. Биыл Қазақстанға шыққан, Насдаққа шыққан алғашқы компания, ол 3 ай сайын қазір табыс дивиденд беріп отқан жағдайы бар. Міне осы консервативный инвестиция. Қысқаша айтқанда ағайындар. Өте қысқа айттым да. Бірақ түсінікті ғой ағайындар. Мен күнде айтып жатырмын осыны. Менің осы жерде тыңдап отырған көрермендерім болса, я түсінікті деп плюс қойып жіберіңіздерші, пожалуйста. Күтіп отырмын сіздерді. Түсінікті, жақсы. Енді біз кеттік енді екіншісі, именно мен жақсы көретін инвестиция. Бұнда қазір қысқартып айтып кетейін, консервативный инвестиция біздің Қазақстан қор биржасында 30%-дан 60%-ға дейін табысы. Жылдық табысы. Ал енді менің айтып отқан қайырлы кеш. Енді кеш аяқтап жатыр өйткені. Егінді среднеизвешенный умеренный деп айтылатын, жаңа біздің орысша мерзімге кететін. Бұл 2 жылдан 5 жылға дейін уақыты кетеді. Бұнда сіз жылына 80%-дан 120%-ға дейін табыс табасыз. 150-ге дейін кетеді. Ассалаумағалейкум дейді. Уағалейкум ассалам. Міне, осы табысы онда да үлкен жағдайлар бар. Бұнда бұның инструменттері өте керемет енді. Бұның ішінде криптода бар, мысалы, криптоның өзі бөлінеді. Ұзақ мерзімді, қысқаша мерзім дейтін. Қысқаша мерзімдер күндегісі күнде 0,65%-дан проценттен ұрып жатыр мысалы. Күнде 65. Жылын айына сонда 18%-дан келеді, дұрыс па? Енді арада годовой несете беріңіз қанша болатын. 120 деп өте жұқа айттым ма деймін сіздерге. Енді мысалы бір екінші долгосрочный деген бар. Ол да біздің криптовалюталар. Ол криптовалюталар кешегі ай, қаңтар айында 110%-ға көтерілді. Бір айда ғана. И ол сол ұзағына кетіп бара жатыр әлі. Ондай криптовалюта салатын болсаңыз, оның барлық түрлері жетеді, Құдайға шүкір. Қазір бәрібірде криптовалюта айналысатын жағдай бар. Мен соны именно долгосрочный істеген қалаймын осы жерде. Среднесрочный емес, именно бұның криптоның долгосрочный алсаңыз, бір алып қойыңыз болды. Банктегі ақшаңыз сияқты өзін-өзі өсе беретін болады жағдайымен. Тамаша. Енді осының тағы да қазір бот деген нәрселер шығып жатыр. Криптобот деп айтады. Мысалы, сіз үшін осы қазір бәріне бірдей
жұрттың барлығы бірдей қазір Binance деген нәрсені ашып жатыр, өздері біледі білмейді. Мысалы біреулер P2P жасап жатыр, біздің жас балдар, қазақ қыздар балдар күшті жасап жатыр. Мысалы ішінде спотовый торговля деген бар, өте жақсы. Более рискованный фьючерстер жасап жатыр, мысалы фьючерс торговляда оны істеп жатыр. Сол Binance-ға жаңа криптоботты қосып қойсаңыз, сол фьючерсте сіз үшін торговля жасайды. Оның өзі де пайдасы керемет. Сіздің қатысуыңызсыз жасанды интеллектте жасалған криптобот, сіздің салған $1000 салсаңыз ба, $10,000 салсаңыз разница жоқ. Любой момент шығарасыз, любой момент шығарасыз, өйткені Binance сіздікі ғой. Криптобот айлық арендасы бар, сол салып жіберсеңіз болды, ар жағында оны үнемі тек табысын көріп отырасыз. Без риска. Мен осы жерде айтсам болады осыны. Мүйістерде бар өкілдер, бірақ в основном плюс. 21 жылы 82% табыс берген, 22 жылы, 2022 жылы 83% годовой табыс берген, 23 жылы 82% годовой табыс берген. Міне осындай жақсы табыстар бар. Бұл біздің екінші вид инвестиция, средневзвешенный, умеренный деп атаймыз, орташа мерзімге кететін инвестициялардың сорты бұл. Так, бұл да түсінікті ғой ағайындар, өте қысқа айтып жатырмын, сіздер уақыттарыңызды алмайын. Я түсінікті десеңіздер, плюс қойып жіберсеңіздер. Плюс. Тыңдап отырған кісі бар ма мен? Тыңдап отырған кісі бар ма маған? Плюс қойып жіберіңіздерші деп жатырмын мен. Бар екен. Жақсы. Сонымен енді ары қарай кетейік. Үшіншісі агрессивный вид инвестиция. Бұл жерде қалай? Бұның барлығы бірдей. Жаңа айтып отырғанымыз консервативный болды. 30-60% годовой. Дұрыс па? Бұл біздің агрессивный вид инвестиция. Жаңа біздің Қазақстан қор биржасындағы біздің қазақстандық компаниялар. Банктер, Қазмұнайгаз, әрі қарай қазатын бұрын сияқты. Одан кейін екіншінің именно криптовалюта айтып жатырмын. Ол криптовалютаның сыртында да именно средневзвешенный жұмыс жасайтын тағы да басқа инструменттер бар. Тек қана криптовалюта жағы емес. Ол мен сіздерге более детально аша айтатын уақыт болады ол туралы. Бұл екі, үшіншісі именно осы біздің соңғы тақырып. Таза ашып айтамын, құдай қаласа уақытымыз бар енді. Уақыт бар. И сонда ол жерде табысы 120-дан 240%-ға дейін годовой. Сіздер байқап отырсыздар ғой да? 30-да 60 біріншісі консервативный, одан кейін 60-та 120, 82% ішінде жай ойнап қалды мысалы. Одан кейін 120-да 240% бұл агрессивный. Аты айтып тұрғандай агрессивный бұл. Бұнда қалай табыс жақсы болса, көтеріңіз, рискісі де бір көтеріледі. Оған енді действительно осылай істеп жатыр ма, рас па екен деп тексеріп келетін кісілер келеді маған. Оны мен күнде көріп отырмын, естіп отырмыз. Мысалы мына жерде сұрақ қойып жатыр маған. Оқып жіберейін мен. Айжан ханым Түркістаннан жазыпты. Ағай, сонда стакан деген жерде халықтың сатып алғанды көрсетеді екен ғой я дейді. Жұрттар 50-ге дейін сатып алады екен ғой. Ой, жалайын ашылып кетті ау дейді. Керемет. Бұл менің бүгінгі қаржылық сауаттылық курсындағы менің Айжан ханым менің шәкіртім болады. Айтып жатқан нәрсесі, жұрттар енді көріп жатыр ағайындар. Так что ешқашан ешнәрсе кеш емес. Сондықтан бұл нәрсені алдыңыз ба, бір рет үйреніп алдыңыз, бір апта уақытыңыз кетер. Бесплатно тегін тұрған нәрсені бір алып алдыңыз ба, одан кейін араңда қалып жатқан ақыл керек жоқ, сіз өзіңіз істей беретін боласыз. Тем более мен тағы да айтамын, біздің қазаққа кішкентай бір шетін көрсеттім ба, арам жұлып әкетеді бірден, жұлып. Өйткені тез іліп әкетеді да мысалы. Бір сен жыбат етіп, жай ұзақ етудің қажеті жоқ. Мен өйткені жалғыз неге келген жоқ па? Уағалейкум ассалам, кім екен? Ерсайын ба? Мен дұрыс көрмей жатырмын мына жерде. Ерсайын ғой, иә? Уағалейкум ассалам, қалай жағдай, амансың ба? Енді осы жағдайда 120-да 240%-лық табыстарды айтайық. Бұл деген кәдімгідей форекс жұмыс жасайтын роботтар. Біріншісі 20 роботтан артық өзінің продукциясы бар роботтар, осы жасанды интеллектте жұмыс жасайтын роботтар, советниктер бар. Форекс жасайды. Форекстің өзі 50 жылдан артық жұмыс жасап жатыр. Оның ішінде жаңағы основной участник деп айтайын, крупный торговый банктер, инвестиционный банктер, одан кейін импорт-экспорт жасайтын компаниялар, страховой компания, пенсионный фондтар. Және сіз біз сияқты 10 миллионнан аса бүкіл дүниежүзінде трейдер бар. Олардың бәрі жақсы жұмыс жасап жатыр ағайындар. Өте керемет. Күнделікті $7 триллион 10 триллион доллардан оборот жатыр. Ондай әлі рынок жоқ әлемде. Не фьючерсы криптовалютада, не фондовый рынок, не товарный рынок, ондай жоқ. Тек қана форексте ғана сондай ақша бар.
сол рыноктан мысалы ол жерге кіргісі келетінде табыс тапқысы келетін адамдар қалай көбейіп жатқан болса, ол жерде табыс алып жатқан адамдар соншалықты. Бүкіл дүниежүзінде, тем более через интернет қазір үлкен компьютерлерді осыдан салып қоятын қажет жоқ, бір телефоннан бәрін істей беруге болады. Және қызығы полный автоматта ғой. Мен айтып жатқан жерлердің бәрінде бірдей қолыңызда күрек ұстап, анадай объем істеу керек деп жатқан жағдай емес ағайындар. Барлығында бірдей акцияда бірдей өзіңіз телефоныңызды алып қойдыңыз налоговый банктың приложениесінде, жаңағыдай екінші среда умеренде онда сіздің өзіңіздің бинансыңызға қосып қоямыз, телефоныңыз қосылып тұрып робот өзінше істей береді криптовалюта. Бұл солай. А бұнда да солай, телефоныңызға бір рет орнатып алдыңыз, именно сіздің шотыңыз ашқан шотыңызға роботты бір рет настройка жасап береміз, обновлениесі постоянно тегін компаниядан бір рет алған үшін. Өйткені платный робот, и ар жағында сіз өмірлік меншік аласыз осы неді роботта. Пожалуйста, қолданыңыз, рахатыңызға. Керемет енді. Сондықтан бұл роботтар өздері күніне 15-25 ашады. Тамаша. Күніне 15-25 жабады. Еще бүгіннен қазір 12-тен кейін біздің уақыт болса, 26-20 болса ғой, 30 кезде жоғарыда тағы да бір 30, кейде 25, кейде 40 зекалар келесі күн өтеді. 27-сіне. Ондай бір күтшуді да, сіздің ешқандай қатысыңыз жоқ. Өзімен өзі ақырындап көтеріліп жататын уақыт бар. Керемет енді. Ол тағы ештеңесі емес, оны сізге еще телеграмдан постоянно сізге оның отчеты келіп тұрады, әр жабылған зеклардың. Осыны сіз бір рет қойып алдыңыз ба, рахат өмір бойы көресіз ғой. Мен сізге қазір мынаша ақша берсеңіз, осынша уақыт бір рет разницасын айтып тұрған жоқпын ағайындар. Базарда мысалы бардыңыз, бір куртка алдыңыз, сатып алдыңыз, куртканы бір рет бір қыс кигдіңіз, екі қыс кигдіңіз, үш қыс кигдіңіз, 5 жыл кигдіңіз дейді. Жақсы куртка бірақ кимайсыз, бірақ оны ауыстыруыңыз керек болады ғой. А бұнда робот ауыстырмайсыз, робот обновлениесі постоянно, оның өмірінің соңына дейін сіз қолданасыз. Счет созбайды ғой. Электронный счет қой, торговый счет деген. Тамаша. И ар жағында тек қана через Binance деп жазыңыз, Binance кіргізіп, Binance шығарамыз ол жерде. Рахатыңызды қолданыңыз, пожалуйста. Және осы роботтың бағасы $500 тұрады. $500 тұрады, екі сервисімен $550 тұрады. Біреу выделенный сервер дейді, екіншісі FX Monitor дейміз, независимый сайт, біздің компания қатысы жоқ, бірақ сіздің күнделікті торговля зекларыңыздың бәрін түгел. Күндінің, апталығын, айлығын, жылдық сізге табысын көрсетіп тұрады. Енді керемет о жағынан. Әйтпесе, тура соны екінші страницасын ашып қойсаңыз, бір мобильный приложение ішінде. Екіншісін ашып қойсаңыз, ол жерде не? Сіздің табысыңызды именно доллармен көрсетіп тұрады. Ақшаны теңгемен саласыз, табысын тек доллармен шығарасыз ғой. Керемет қой. Сол жаңағы Binance арқылы бір рет кіргізіп аласыз, кіргізген кезде $1 Binance алып қалады, комиссиясын шығаратын кезде полный объем ақшаңызды аласыз. Істеп жатыр бәрі тамаша. Ассалаумағалейкум. Енді кіріп едім, әңгіме не жайлы, не робот дейді. Уағалейкум ассалам, мен есімім Ғалымжан, Астана қаласынан, Қызылорда облысының тумасымын. Біз бұл жерде қаржы инвестиция түрлерін айтып жатырмыз. Оның ішінде бірінші консервативный ұзақ мерзімді тағамыз өтіп кетті. Одан кейін орташа мерзімде средневзвешенный стратегия біріншінде 30-60% болса годовой, екіншінде 60-120% годовой табыс табатын жағдай. Енді қазір бізде агрессивті түрі бар, қысқа мерзімге. Онда 120-дан 240%-ға дейін табыс табасыз. Айлыққа санайтын болсақ, айына 10-15%-мен табыс табатын роботтар туралы. Форекс түрін жасайды на полном автомате. Осы роботты мысалы қазір қойып алған кісі, мен сізге бәрін басынан бастап айтып кетейін, бұл роботтың 20 түрі бар бізде. 20 түрі болғанда оны өз түрге бөлінеді. Классификациясымен болғанда бірінші классический линейка дейміз, одан кейін трендовый линейка дейміз, одан кейін гибридный линейка дейміз, одан кейін математический линейка дейміз. Бұның барлығы төртеуі де бірдей жасанды интеллектте жасалынған. Сіз қатыспайсыз ағайындар. Бір рет алдыңыз, болды, ар жағында робот сіз үшін жұмыс жасап тұрады. Бір-ақ рет қосып беріңіз, болды, өмір бақи сіздікі. Сіздің меншігіңізде, сіздің сотруднигіңіз. Мысалы, любой жерде, любой қалада бізде мега бар, дұрыс па? Меганың ішінде, мысалы, торговый центрдің ішінде не? Жаңағы ішінде бутиктер арендаға беріледі, дұрыс па? Сол арендаға, мысалы, зат алып қоятын болсаңыз, сіз өзіңіздің киім-кешек деп айтайықшы, қыздардың киімін кешегіден. Сол алатын кезде сіз арендаға аласыз, ішін әбден өзіңіздің дизайныңызбен бәрін түгел қоясыз, одан кейін киімді әкелесіз, одан кейін сатушы қоясыз, соған еще ақшасын төлеп тұрасыз, сатушыға отдельно арендаға отдельно ақшасын төлеп тұрасыз, одан кейін табыс күтесіз ғой. Сондағы сатушыны көріңіз да сіз.
аренда емес, сіз бір сатып алдыңыз, болды, робот сіздікі, өмір бойы сіздікі. Ана тұрған үй күл суды сатады ғой, күл жаңағы сатушы. Бұл бірақ виртуальный сатушы да. Және не бұл жерде? Товар бұл жерде ақша. Қалай дейсіз ғой? Кәдімгі обменникті білесіз, көшедегі. Білесіздер ғой. Көшеге барған кезде мысалы доллар сатасыз, или евро аласыз, или түріктің лирасын аласыз, кетіп бара жатсаңыз Түркияға. Или арабтың динарын аласыз, мысалы дирхамын. Сол алып жатқан сияқты обменниктің әлемдік деңгейі бұл. Және күндік обороты 7 триллион доллардан 10 триллион долларға дейін. Бұл Форекс деген валюта нарығы, әлемдік ақша базары. Сонда осы роботты қосып қойсаңыз, сол 7 триллион оборотта күнделікті сіздің ақшаңызға робот өзі ашады 15-20 сделканы. Өзі 15-20 сделканы жабады ғой. Болды. Қысқаша айтқанда осы. Өзінің табыстылығын сонау 2017 жылдан бері көрсетіп жатыр. 18 болды, 19, 20, 21, 22, 23, 6 жыл болды. 24-тен бүгін біз 26 ақпанда отырмыз. 2 ай өтіп кетті жаңа жылға. Кеше ғана болғандығы жаңа жыл. Содан бері мысалы өзіңіздің қопқан роботыңыз айына 10%-бен санағаның өзінде 12 айда 120% табыс береді. Дұрыс па? Просто есептеп дегенде қазір өте жақсы сұрақ қойдыңыз, мен сізге жауап беріп саған. 120% береді. Тере деп айтамын, 120 минимальный 240%-ға дейін табыс. Өйткені $1000 салсаңыз, $1000 үстіне келесі айда $1100 түседі деп айтады. Санаймыз, дұрыс па? 10%-пен. Одан кейінгі айға $1110-дың 10% кетеді. Сөйтіп көбейген кезде ол 240-тан жоғары болады, бірақ 240%-ға дейін деп айтып отырмын қазір. Осылай біліп қойыңыздар. Рискісін айтып берейін сізге. Өте жақсы сұрақ. Мен сізге осы рискіні детально айтып берейін. Егер түсінбей қалсаңыз қайтып қойыңыз осы сұрақты. Өйткені мен осы жерде айтамын, көп адам түсінбей қалады да. Вроде қазақша айтамын, вроде қарапайым тілмен айтамын, бірақ осы жол бір маған сұрақ қойған кісі, мен түсінсем түсіндім деп жауап берші, әйтпесе түсінбей қалып қайталап жіберсеңіз қайталап айтамын. Өйткені сіздің ішінде сұрақты басқасына қойғыңыз келді, осы жерде сұраған кісілер. Жарай ма, келістік па? Мысалы, минимальный $100, бұл жерде 250-500 мың доллардан саласыз. Әрі қарай лимит жоқ. Қалағаныңызды жұрттар 100 мыңдан миллионда салып жатыр. Еркін, спокойно. Сонымен $100 салсаңыз, $100 сізде запасталу керек қалтаңызда. 250 салсаңыз, 250 сізде запасталу керек энсіда. $500 салсаңыз, $500 сізде запасталу керек. Не үшін? Бұл робот бірінші адам емес. Жасанды интеллект жасалынған. Ол барлық жағдайды секундда пәленше жаңағыдай сделкалардың несін санап жатыр, есептеп жатыр. Но бірақ робот мына білмейді да. Бір жерлерде соғыс болды. Бір жерде жер сілкінісіп жатыр. Атом бомбасы жарылды. Неше түрлі нәрсе соғыс болып жатыр, не істейсің оған? Саяси қақтығыс болып жатыр. Соның бәрі мына котировкаға қатты әсер етеді. Бұл форекс рыногы өте волатильный и чувствительный, өте сезімтал. Соның барлығына осы 2017-те осыған дейінгі роботтар барлығы шыдап келе жатыр бізде. Ешқандай слип болмаған. Слип деген мұны салдыңыз 20%-ға, 30%-ға, 40%-ға, 50%-ға, 100%-ға жеткенде минусыңыз полный нөл болады ақшаңыз. Сондай болмаған. Но, ағайындар, сіздің вдруг болып қалса егер 50%-да рекомендуется, жаңағы сіз айтқан $100, $100 ғой, $100 запасыңыз болса, $100 болсаңыз, үстіне $100 жасаңыз, 50% азаяды. $200 болды өйткені. Бір-екі күн жұмыс жасайды, қайтадан табысқа шыққаннан кейін $100 арға кете береді, ақшаны шығарып алдыңыз. Тура солай $500 салдыңыз, просадкасы 50%-ға көтерілген кезде үстіне $500 салдыңыз, бір-екі күнде қайтадан плюсқа шықты, $500 шығарып алдыңыз, $500 ары қарай табыспен жұмыс істеп кете береді. Осындай жағдай 2017-тен бүгінге дейін бір рет болған бізде. 2022 жыл август айында болған. Біздер Айдос деген осы компанияның General Trader Group компаниясының региональный директор Қазақстан бойынша. Құдай қаласа ертең сәрсенбі күні бізде болады Астанада. Біз үшінші рет келсе деп жатырмыз осы жылдың өзінде. И сонымен уағалейкум ассалам, сол кісінің басында болған 43%-ға дейін көтерілген просадка сол кезде $300 саған, бірақ $300 пайдасы тиген жоқ. Ол өзі плюспен жауып шыққанда $300 қайтадан шығарып алды. Осы тәуекелді қабылдай алсаңыз, пожалуйста, бәрі жұмыс істейміз. Бірақ қаржыда инвестиция ешқашан гарантия болмаған ағайындар. Біз осындай табысты болды деп бәрін айта аламыз, бірақ ешқандай гарантия жоқ ішінде. Бүкіл әлемде жоқ, менің өміріме гарантия жоқ мысалы. Білесіздер ғой,
ерте тұратынымыз тұрмайтын бір алла біледі мысалы. Сол сияқты осындай жағдай бізде орын алып жатса, жылына бір рет болар бұл. Болмас. Но бірақ сізде запас ақша болу керек. Осыны айтпағым сізге. Тағы да қайталап кетемін, бірақ 2017 жылдан бүгінгі күнге дейін ондай слип, полный слип депозита ондай болмаған. Рахмет, түсінсеңіз. Онда қалған ағайындар да осылай түсінген шығар да. Ағайындар, мен су ішіп алайын, тағы бір істейтін шаруам бар. Сондықтан бұл роботты алардан бұрын бірінші ағайындар, осы бүкіл несін тәуекелін қабылдап алғаннан кейін, бірінші оған дейін маған жазып жіберіңіз, мен сізді осы оригинал директордың для потенциальных клиентов өзіміздің қазақстандықтар үшін ашып қойған как раз телеграмда чаты бар, сол группаға кірісіп қоямын. Ішінде ознакомьтесь, асықпай қараңыз, сізге ұнай ма бұл, ұнамай ма, сіздікі ма ли, мысалы. Ақшаны салып қойып, ол действительно рас па, өтірік па деп отқаннан гөрі, кеше естіп едім. Онда кіріп алыңыз ішінде. Мен айтпаған нәрсені айтады бұл жерде. Өйткені мен барлығын бірдей осы қысқа бір 20 минутта жете алмаймын сізге. Оның ішінде асып қойып отырып қарайсыз, қалаған уақытыңызда видеосы шығып жатыр, вебинарда болып жатыр, ішінде тікелей эфирде болып жатыр. Неше түрлі орысы бар, қазағы бар, бәрі бірдей өзінің нәтижелерімен бөлісіп жатыр ол жерде. Сразу айтып қояйын, бұл сетевой компания емес ағайындар. Ертең күні шақырып біреуді келіп алып кел, маған командаға адам шақырмасаң болмайды деп жату ондай бізде жоқ. Ғалеке дейді, қарап жүрмін, ақша іздеп жүрген сол дейді. Ерсайын ба? Дұрыс па, ерсайын ба? Мен көзім дұрыс көрмей жатырмын екен. Отсвечивать что ли? Сондықтан өзім қазағымыз ғой әйтеуір. Мен тапсырсам болды. Значит, бөтен емеспіз. Жақсы. Сонымен бұл жағдайда бір рет Ғалымжан аға, Binance-тың роботы мен Forex-тың роботы арасында қандай айырмашылық бар? Керемет сұрақ. Мына кісінің айналып қонай кетейін аты кім екен? Дамир дейді. Менің Дамирім емес па? Мен өткендегі танысып жүрген. Forex роботта айырмашылық. Forex роботта 10-15% табыс береді. Бұл біріншісі. Мен жаңа айттым, 4 классификация бойынша. Классикалық, трендовый линейка, математический линейка, гибрид линейка деп. Сол гибрид линейкасында ең соңғысы қазір автоматтандырылған робот как раз жарыққа шықты бізде. Консервативныйдың өзі 10-20% табыс береді. Консервативның өзі. А мен сіздерге қалай деп айттым? Классикалықта, классик деген робот айына 10% табыс береді дедім. А онда 10%-дан 20% табыс береді. Гибриден да. Енді классик плюс деген робот бар. Онда айына 15%-ға дейін табыс береді. Ал гибрид линейкада тура сондай робот болды, онда баға сондай, осындай 500, онда 10-30%-ға дейін табыс береді. Есть разница? Бұл Forex қана. Ал енді Forex, бұл Forex-тікін айтып кеттім, не? 10-30%-ға дейін табыс бар, агрессивныйда. Классик плюсте, мысалы, басқа робот бұл, классический линейкадағы 15%-ға дейін табыс береді. Біз проценттажын айтқанда, бұл Forex. А криптобот жылдығы 82%-ға дейін табыс береді. Binance-ға қосып қойдыңыз, болды. Арада ақшаңыз салдыңыз, айналып жатыр, арендасы бар оның, әйтпесе жылдан төлейсің болады. Ол айналып жатыр, ақша керек болды, сұрашын шығардыңыз, жоқ қайта салдыңыз, ол қалаған бойынша істеп жатады. Но есептеңіз айына қанша екен енді? 82%. Давай есептейік. 82%-іңіз 7-12-74 бола ма? 8-іңіз болады. 8-12-16, 86 болады, е? Сонда 7,5%-дан шығып тұрға айына. 7,5%-дан шығып тұрға. Пожалуйста. Біреуінде сіз қатыспайсыз, жаңағыдай бір сияқты Forex-тегідей VPS сервер, FX монитор деген нәрсе жоқ. Өзіңізді Binance-ыңызды қосып қойдыңыз, болды. Бұны Forex-ті қосып алғаннан кейін для диверсификация, әртараптандыру үшін қоссаңыз болады да. Мысалы, біздің қаржылық сауаттылық курсында қазір Қазақстанның қор биржасындағы өзіміздің Қазақстан компанияларды табамыз. Народный банкті, банк центр кредитті, қайсысы? Каспий банкті, Казмунайгаз алатынбыз. Не үшін? Оның бәрі табысы әртүрлі. Бірақ әртараптандыру керек та. Қалай рисков, как диверсификация, так и прибыли, так и диверсификация рисков получается. Тура сол сияқты Форексте десіз. Мына роботты алдыңыз, сол сияқты криптоботты да сондай түрін көріңіз десіз. Сонда сіздің потребительский біздің инвест партияларыңыз барлығында да болады да. Аны бәрі общий келгенде бәрі плюс десіз. Мені осы жағын ұмытпауыңыз керек та. Так.
Сондықтан ағайындар бұның түрі бар бізде. Мен сіздерге тек шет жағастарын бері ғана ұштарын айтып жатырмын сіздерге қарай. Оның ар жағында әлі қаншама инструменттер бар. Бір криптоны жаңа сізге айттым, краткосрочный бар, долгосрочный бар деп. Ол без робота. Краткосрочныйдың өзі күніне 65%-дан табыс беріп отыр. Тықылдап тастады деп тұрады, ол тас айына 18%-дан жоғары. Мысалы, бұл робот емес. Сіздің гарантированный действительно айтатын жағдай осы жерде. Жаңағыдай стабильный беріп тұрған жер, да? Гарантия жоқ әрине. Стабильный беріп тұрған жер сол. Уже неше жыл бойы. Бұл бір екінші криптовалюта бар, ол долгосрочный кетеді. Былтырғы осы жылдың қазір ақпан айында тұрсақ, қаңтар айында 110%-ға көтерілген. Және қазір сатып жібереді дегенге мен қарсымын да сізге. Ол өйткені былай қарай ұзынан ұзаққа жібереміз долгосрокқа. Ол әрі қарай 4-5 жылға кету керек минимум, әйтпесе 5-10 жылға. Сондай бір жақсы криптовалюта бар бізде. Оны алсаңыз, ол жағында көресіз. Без всяких криптовалютов, без всяких форекс роботов. Олай десеңіз болады. Жоқ, бұланың ешқайсысын мен ұқпадым, түсінбедім ағайын-ау. Сен бір шамалы проще айтасың ба дейтін отырған менің кісінде ағайындар. Бар ғой, менің жасымда жігіттер әсіресе. Сенем, түсінем. Пожалуйста, Народный банк акциясын алыңыз. Маған ақша аударып керек жоқ, өзіңіз бар боласыз соны. Және Народный банкқа барып керек жоқ, үйіңізде карточкаңызде болса, мобильный приложениеден инвест разделі арқылы Народный банктың, банк Центр кредит, Казмунайгаз, Каспий банктың 10 акциясын алып қойсаңыз, отырыңыз, пожалуйста. Ешкім қой демейді. Сіздің депозитіңізден жақсы банкке сала. Айтайын деген. Жаңағы 30%-ға дейін табыс беріп отыр, Народный банк мысалы. 13.4 депозит банктегі Народный банк депозитінің годовой эффективный ставкасы 13.4 мысалы. Бірге бір болса 26-ға кетеді дұрыс па? А біздікі 30%-ға дейін. Кеше 23-те берді. Ал Каспий банк 15% береді депозитте. А оныкі 52%-ға шықты. Кеше 23-те. 3,5 есе. Ол да инвестиция. Бірақ бастау керек та ағайындар. Ол қайсысы бірін қаласаңыз да өзіңіз білесіздер әрине. Мен жаңа бір айтып кеттім мысалы сізге. Басында. Мысалы, да деп жатсаңыздар, өзіңіз бастайсыз соны. Бірақ көмектесейік, пожалуйста. Именно қаржылықта ең бірінші баспалдағы өзіңіздің инвестициялық ең бірінші өзіңіздің дағдыңызды үйретуіңіз керек. Мен дауысым дұрыс естіліп тұр ма? Маған звондап жатыр ғой. Жауап бере беріңіздерші, пожалуйста. Дауысым естіліп тұрса, плюс қойып беріңіздерші. Дауысым естіліп тұр ма? Иә, хорошо. Сонда осыны бір күн бастау керек те тұр. Ертеңге арғы қалғанды қала береді. $500 роботқа жоқ екен, пожалуйста, онда акцияны алыңыз. Ақшаңыз бар ма? Акцияны барып көзіп алыңыз ба? Рахмет кесіліп тұрса. Акцияңызды алып алдыңыз ба? Одан кейін роботқа салыңыз. Жоқ, одан күшті ма? Криптоботқа салыңыз. Жоқ, одан күшті ма? Одан да рискованный инструменттер баршылық бізде. Лишний менде. Сондықтан мен қазір айтып жатсам, біздің ағайындар, өзіміздің қара көздер осыны бірінші үйреніп алсын деп жатырмын да мен. Ең әліппесі бұл. Консервативный инвестиция, оның ішіндегі өзіміздің Қазақстан қор биржасы, ішіндегі ең оңайы, жеңілі. Ол жаңа invest.com-да ішін ашып тұрса, баяғыда мен қарағанда тек қана оның ішінде Форексте именно жаңалықтарды қарайтынмын. Жаңалық деген жаңа 1 бұқа, 2 бұқа, 3 бұқа деген бар. Жаңағыдай несімен жаңа күштілігіне байланысты. 3 бұқасы ең мықты нелерде жаңалықтар мысалы. Американский именно форекстік шығады, процентная ставка, безработица туралы жаңағы результаттар шығады. Сол кезде рынктың секрет та оңға солға. Сол кезде сол форексте сол үшін қарайтын. Ал қазір invest.com деп қазір менің бүкіл сұрағыма жауап беріп тұр қазір. Правда, ағылшын тілінде қиналамын, но бірақ маған керекті ол. Сондықтан біраз уақыт болды қазір invest.com қарап жүргенде. Ішінде көп нәрсе бар, ағайындар. Егер инвестициямен вот действительно серьезно айналысам десеңіздер, пожалуйста, келіңіздер команда құрып жұмыс жасайық басталық. Жаңа сабақтан тегін оқып өтіп алыңыздар, одан кейін ар жағында Құдайға шүкір инструмент жетеді ағайындар. И оны жақсы көбейтіп, сенімді, қауіпсіз көбейтетін жақсы жолдар бар. Хабарласыңыздар, пожалуйста. Сондықтан бүгінгі тақырып өте күшті болды. Сұрақтарыңыз болса қойып отырыңыздар ағайындар. Мен бір кезде бірде өзім сөйлеп отырамын, сіздердің сұрақтарыңыз көрмеде қалуы мүмкін. Естіліп тұр деген Ерсайын ба, сұрағым бар ма көкем? Айтшы бер. Еркебұлан қазір кіріп жатыр. Өткенде Web3-ді қоятын маған. Жақсы жігіт, біздің Skyway деген компанияда партнер, өзінің нәрсесін жасап жатыр. Аша алмадым дейді. Нені аша алмадыңыз?
жекеге жауап берсеңіз дейді. Жекеге тікелей эфирден кешіріңіз. Тікелей эфирден кейін ғана. Народ деймін ба? Ассалаумағалейкум аға дейді. Уалейкум ассалам Еркебұлан. Қалай сенің жағдайың дейді? Сау жақсы ма? Так, мен тағы бір түсіндіріп кетейінші. Мына жерде мен шәкірттерім кездесіп отыр, как раз қаржылық сауаттылық курсында. Содан кейін сұрақтарыңыз болса, оның арасында қоямыз, иә. Мына жерде Народный банктың өзіңіздің табыс көзі дейді. Неше табыс көзі? Неше табыс көзі керек сізге? Бір қаржылық сауаттылық курсында мен қазірдің өзінде тек қана Қазақстанның акциясы ғана айтып отырмын. Және ол жерде бір акция емес ол жерде. Біз 1.7 оқимыз ба? 1.7 бой акция сатып аламыз. Так, қара көйлек киіп алсаңызшы, жақсы көрінеді дейді. Көкем сол. Қазір киіп кетейін ба? Жақсы. Бірақ өзім ақ көйлек ұнайды. Өзіміз қазақта қара торымыз ғой, шамалай бидайым. Жақсы. Так. Темный лау көйлек дейді. Жақсы, хорошо, темный лау көйлек. Ертең қара көйлек болшамыз онда. Так, айтып отқан нәрсені ұмытып қалдым мен. Бөліп жібердіңдер әңгімені. Жігіттер кәдімгі напомните маған. Мен айтып отқан нәрсені ұмытып қалдым қазір. Еркебұланның алдында біздің ер сайын сұрақ қойды, аша алмай жатырмын деді Народный банк. Міне, Народный банк, міне, бұл біздің Қазақстандағы авангарды, иә. Сол авангардтың жылдық депозиттен бастайықшы, депозиті годовой. Кәдімгі банкқа депозитке ақша саласыз ғой, сол 13.4. Егер акциясын сатып алсаңыз, 30%-ға дейін табыс береді акциясы. Және жылына беретін бір дивиденді бар. Ол дивиденд әр несіне, акциясына бөліп береді, ол совет правления шешеді, оны жылдан береді оны. Осыған дейін беріп жатыр, жақсы. Тем более, Народный банктың акциясы өте жақсы көтеріліп жатыр қазір. Енді сол Народный банктың акциясын қайдан аламыз десеңіз, Народный банктен аласыз. Ішіне бар, Народный банк акциясы берді демейсіз, оған қыздарға жоқ дейміз. Народный банктен бірінші өзіңіздің карточкаңыз болу керек. Сол карточка бойынша сіз мобильный приложение ашасыз. Мобильный приложение жай ашқанмен іште ештеңе жоқ, бонусный картадан басқа. Ол керек жоқ сізге. Сізде міндетті түрде карточный счет болу керек. Разница жоқ, теңгевой, мультивалютный, разница жоқ. Соны ашып алдыңыз, соны ашып алғаннан кейін болды. Ішінде сізге кәдімгі меню ашылады. Ішінде бір 4-5 мың теңге для начала саласыз. 4-5 мың теңге для начала. Және бәріне емес, ақша салмайсыз. Сол пополнить етесіз 1000 теңгеге. Пополнить деген толтырамыз қазақша. Пополнить басаңыз, ішіне 5 комиссия түседі. Болды. 1000 теңгеге қазір не алуға болады? Сол Народный банктың акциясы алуға болады. 195 тұр бүгін. Қателескен жоқпын да ағайындар? Бүгін қазір Народный банктың акциясын алғанда бар. Біздің сабағымыз бірінші күннің сабағы болды дұрысында. Бірақ оны бүгін де алып жатқан жігіттер, қыздар бар да бізде. Қателескен жоқпын ба? Қайда? Мен шәкірттерім жауап беріп жүріңіздерші, Народный банктың акциясын бүгін нешеден алдыңыздар? Жазып жіберіңіздерші кәні. Народный банк акциясы қанша бүгін? Кәні жазамыз. Күтіп отырмын мен. Қайда? Асан мырза қайда? Бақытжан мырза қайда? Міне, ерсайын шықты. 196 теңге. 200 теңге жеткен жоғары. Мен жазып жатырмын 196 теңге. Міне, 196 теңге 200 теңге жеткен жоқ. 200 теңге, 1000 теңгеге 5 акциясын аласыз Қазақстан Народный банктың. Жаңағы жігітке мен сұрақ жауап беріп жатырмын мен. 5 акциясын аласыз. Алғанда қалай аласыздар? Бүгін бізде өз сол рабочий процесс өте қатты кетіп жатыр. 2 күн болды бізде. Кешегі жұма күні, бүгін понедельник. Сатып алған кезде просто купить деп бастаңыз болды. Бірінші тұрыңыз Народный банк приложениесінде. Бастаңыз болды, сізге қанша дейді? 5 деп жазсаңыз, 1000 теңгеге как раз жетеді. Жаңағы 1000 теңгенің өзі болмайды. 900 теңге болады, дұрыс па? Соны сатқан кезде ар жағында сізге телефоныңызға сообщение келеді 4 цифрадан. Сол сообщениені үстіне қойып жібересіз. Болды. Подтверждайте. Ар жағында ол акция кетеді. 2 сағаттың ішінде орындалады, кейде 3 сағат, кейде келесі күнге қалады. Оған жай қараңыздар. Ол жерде акция қайтып келмесе де, албаса да ақшасы өзінің счетыңызға қайтып келеді. Народный банк ішінде ғана жүріп жатыр бұл. Но Народный банк болса, дочкасы халық емес. Біздің қазақта дочка деген жақсы дочерний предприятие. Оп-оңай. Сондықтан 196-та 20 тиын болып тұрды. Өте қазір. Өте жақсы. Міне айтып отыр күндегі сабақта мысалы. Сондай алдыңыз болды. Заявка кетті әрі қарай. Өзі активнде тұрады, ожиданиеде тұрады, әртүрлі аты. Бірақ сөйтіп тұрады мысалы. Ол бірден сатылмайды. Енді қазақша айтайыншы мен. Народный банктың акциясы уже 2 апта көтеріліп жатыр. Жақсы көтеріліп жатыр. Өткен айда ғана бұл 164 тонн. Қазір міне 196 көздеріңіз көріп отыр. Уже 30 теңге қосып отыр бір айдың ішінде. Ал мен оны ноябрьде 149-дан алғанмын.
Ноябрьдің бірінші аптасында 149 болды, екінші аптасында 152 болды, үшінші аптасында 157 болды, төртінші аптасында 164-тен алдым мен. Январда тихо болды. Қаңтар айында тып-тыныш болды, 162-ге дейін түсті мысалы. Ал февраль міне ұрып жатыр, тек көтеріп жатыр мысалы. Мен Народный банктың, ашық айтайын ағайындар, менеджер емеспін. Акциясын сатып алыңыз деп айтады. Қаржылық кеңес беретін қаржы аналитик емеспін. Мен өзімнің көрген, өзім біліп отқан нәрсемді бөлісіп отырмын ағайындар. Дұрыс түсініңіздер. Лично мое субъективное мнение. Народный банк маған осындай ғаламтор өйстіп айтсаң, былай болады, өйстіп айтсаң, былай болады. Мынау сен процент деп айтатын ешкім жоқ маған. Өйстіп төлеген емес. Тура сіз сияқты мен Народный клиентімін. Просто оның ішінде мен менеджер қыздар бар ғой өзім. Барсаң, алдына кіріп мен как раз өзім мультивалютный кошелегім бар, мультивалютный картам бар. Соның ішінде басқа счеттар жаптым да мен. Егер менде біреу ғана счет қалсын, қалғаны сізде бесплатно тұра берсін деп тұрмайды менде. Артық счеттар алып тастаймыз. Одан жетіп жатырмын как раз. Сонда сұраймын ғой мен жаңағы 149 алатын кезде. Сол күні как раз оның алдында 150 теңге болды да, мен барғаным 149 болып тұр. Мен сізге айтамын, Народный банк арзандап тұр, неге алмайсыз деймін да мен. Сіз білесіз ғой деймін да мынаны. Ой, депозит жақсы ғой дейді. Қалай депозит жақсы? Мынаны процент осыған дейін көтеріліп жатыр ғой. Сіз білесіз ғой десем, ой, депозитке саласың ғой дейді да, ол жаққа қомақты ақша керек қой. Қомақты ақша керек жоқ. Сіз бір айда бір 5 акциясын алыңыз. Келесі айда 10 акциясын алыңыз деп Народный банктың менеджеріне айтамын ғой осыны. Ой, жоқ. Если Народный банктың менеджері олай ұқпаса оны, қарапайым халыққа біз қалай жеткізуіміз керек айтыңызшы. Мен тек процентпен жеткізе аламын сіздерге. Кешегі 23 жылдың годовой, міне 12 январдан бастап февраль март кетті ма, сол кеше декабрьге дейін 12 айдағы табысы 23 жылдың бір жылдық табысы 30%-ға дейін көтерілген акциядан. Депозиті 13-4. Міне разница сізге. Біз есепке бәріміз жүріппіз ғой. Да, риск бар. 30% 26% болар биыл. 28% болар. А қайдан білесің, может 32-35 болатын шығар ол. Дұрыс па? Так, Народный банкты менде карточка жоқ, міндетті түрде ашу керек пе дейді. Акция салу үшін. Міндетті емес. Форте банктан ашсаңыз, Жусан банктан ашсаңыз да болады. Жусан емес бар может. Форте банк, Фридом финанстан ашсаңыз да болады. Фридом банктың оның да өзінің брокері бар как раз. Так. Ата қаржылық сабаққа қашан қайда өтіп жатыр, қалай қатысамыз дейді. Қаржылық сабақ біздің WhatsApp группыма жазылсаңыз, пожалуйста. Бір-екі күн өтіп кетті, артынан қуып жетемін десеңіз, пожалуйста. Народный банкке барып алу керек па? Міне, как раз менің телефон нөмірім жазылып 727-222-0498. Я ештеңесі жоқ. Қазір Каспий банк сияқты оларда карточка моментально шығаратын болған. Если сіздің қарызыңыз, ештеңіз болмаса, Народный банктен кіресіз де аласыда қоясыз. Как на частное лицо оформляете? Ештеңесі жоқ. Народный банк бәрі бірдей ашық қой, любой жерде әдебиетінесі тұр мысалы. Қазақстанда ең филиалы бөлімшесі көп банк. Флагман Казахстанской банковской системы. Өте күшті. Народный банк белгілейді да біздің курсты, доллардың курсын. Біз былтыр емес алдыңғы жылы жүріп, пока шешемізбен жүріп, сонда көргенмен. АТБ, Казком, осылардың бәрін аралап жүріп емес па? 4-5 жыл қалды уже. Одан да көп па? Аралап жүріп бәрі банкты қараған кезде тек қана Народный банкте ғана выгодный курс. И Народный банктен кейін ғана өзгертеді олар бағасын. Сонда түсіндім да мен Народный банкты қалай мықты екен. Мен бүгін алдым карточкам дейді. Жарайсыз, Самал мырза. Самал Меңді қарайып. Біздің ютубтан как раз біздің оқырманымыз өте жақсы. Бүгін мен кісілермен шақырған жоқпын дұрысында. Өздері кіріп отыр қазір. Біз түсте өзіміздің осы қаржылық сауаттылық курсында 2 группа бар как раз. Сол 2 группаны біз түсте тікелей эфир қылып осы жаңағы сұрақ жауап қылып жасадық. Тура осылай ол кісілер күнде сұрақ көбейіп жатыр. Ол сұрақ жақсы. Ең соңында келіп жатыр жаңа сұрақтар оқып бердім сіздерге. Сол сияқты сұрақтардың барлығы болғаны жақсы. Адамда интерес бар да, құлшыныс бар, ынта бар, ықылас бар, самое главное. Ар жақта ниет түзеді өйткені. Болсам деген. Ал енді соған қарай мен де сізге болыңыздар, істеңіздерді мен сізге түрін көрсетіп жатырмын да қазір. Сондықтан жаңағы сұрақтың ішінде біреулерді оқымай қалсам, ренжімеңіздер. Народный банктың карточкасын аштыру үшін міндетті Народный банкке барғаныңыз жақсы, абзалы. Жоқ, Народный банкте болмайды десеңіз, онда Жусан банктен барып ашыңыз, Жусан инвест. Тура осындай услуга да. Ал жоқ, ондай да емес десең, банк Народныйда Каспиймен жібермейді деп жатсаңыз, пожалуйстаңыз. Курс қанша тұрады дейді. Көкем сол менің. Тегін курс, бір апталық курс, тегін. Әр жарты сағат сайын айтып отыру керек ше, естімейді біздікілер.
тегін курс көкем. Сонымен мына Народный банктың алып атқан кезде жаңағы карточкаңызды аштырып алдыңыз ба, ашқан кезде сразу ішінде инвестинг раздел ашсаңыз, сразу бірден биоидентификация сол Народный банкты өтіп алсаңыз болады. Ақыр ашсаңыз, сөйтіп барып сұрасаңыз, сол жердегі менеджерлердің өздері бұған консультация беруге міндетті емес, өйткені бұл уже басқа компания. Біздің Астанада Тұран көшесінде тұр, Алматыда қай жерде екенін білмеймін. Телефонмен ақ сөйлесуге болады, без проблема. Ішінде 4-5 мың теңгеден салдыңызда, сол 1000 теңгесін ғана салыңызшы. Сізге бірінші бар ғой, бірінші акция алып көру керек та бірінші. Мен кеше Бақытжан бауырым ба, әлде кім еді, бір бауырым бар, қайта ол как раз ақшадан жатып висит етіп қалды, әрі емес бері емес болып. Сондай да болады жағдайлар. Сондықтан таза ниетте бисмилля рахман айтып тұрып жасаған жақсы да. Ол сіздің өзіңізге және өзіңіз бала шағаңызға жасап жатқан инвестиция деп түсініңіз. Және бүгін салған ақшаңызды ертең 2 айдан кейін, ғалымжан маған срочно керек болды 1 жылдан кейін, 2 жылдан кейін аламын деп ойламаңыз. Салсаңыз өзіңізге өзіңіз уәде бересіз, сөйтіп бар саласыз. Ол ақша ол 2 айдың ішінде осындай болып жатыр. 2 жылда қалай болады деп ойлайсыз? Қазақстан көтеріліп жатыр ғой, құдайға шүкір. Ал Народный банк ол, білесіздер, о бастан 100 жылдан аса тарихы бар Народный банк. Ол по-любому көтеріледі да. Тура сол сияқты банк секторының қалған банктерде Каспийді алсаңыз болады, банк центркредит алсаңыз болады, жаңа Форте банкті алсаңыз болады. Ішіндегі ақшам жетпейді менің деген адам қайда осы жерде? 400 теңге қалтаңызда бар ма? 395 теңгеге 100 акциясын аласыз. 395 емес, 398 бүгін Форте банк. Кім көрді? Қыздар жігіттер қайдамыз? Қаржы сауаттылық курсында бүгін айтып жатыр қой, 395 или 398 болып тұр. 400 теңге жеткен жоқ. 100 акциясын аласыз Форте банкта. 100 акциясын. Керемет қой. Ол да өсіп жатады. Мен 3 теңге 73 тиын кезінде, 3 теңге 73 тиын кезінде алдым мысалы. И тек жүздеп алатын да мен. Өйткені ол тұрмайды да ондайға. Ал ол бүгін тұрған нәрсе бұрынғы Альянс банк ақырындап көтеріледі да. Осы соңғы 1,5-2 айда жақсы көтеріліп жатыр мысалы Форте банк. Бірақ мен ол өзімнің жаңа шәкірттеріме айтқан жоқпын. Для диверсификация алып қойыңыздар, пожалуйста. Ақырындап 50-ін алыңыз, 100 алмасаңыз. 30-ын алыңыз. Жата берсін. Ол ақшаны сіз бірақ қайда жұмсағаныңызды білмей қаласыз мысалы. Оның қасында рахат емес па? Банктан ақсайсыз. Любой банк, Народный банк бар ма, Каспий банк па, Центркредит, бәріне кіргенде сіз мына здание көріп тұрған кезде мен совладелец деп келесің, жерге қожайынымын деп өшеді. Осы бизнестің совладельцімін деп көресіз. Керемет емес па? Бұл енді айта берсең ағайындар көп нәрсе. Мен тағы да айтып кетейін. Ең бірінші үстіндегі балансы өзгереді да бұның. Салдыңыз ғой, акцияңыз салдыңыз, үстінде балансы көрінеді, мына жерде процент көрінеді. Прибыліңіз. Ол жаңағы сіздің Народный банкте бесеу алсаңыз, сол процент 5-ке көбейтіледі да, оғыз алсаңыз 10-ға көбейтіледі, сразу үлкейіп көрінеді ол деген. Ал енді астыңғы жағында именно осы проценттің именно теңге қанша болатынын көрсетеді да сізге. Мына жақтан бір 5 теңге қымбаттайсыз, мысалы 395 болсын, мысалы 195 болса, ар жағында ол 5 теңгесіңіз қайтадан сразу 5 акцияңыз 25 теңге көрсетіп тұрады. Минимальный. Сөйтіп сізді күнде жылдатты ол сізді. Акцияны бір-ақ рет сатып алып, кейін 15 жылдан кейін сатып жіберу керек пе, или дивиденд түсіп тұра ма дейді. Өте жақсы сұрақ. 15 жыл бойы ол әрі қарай көтеріліп жатыр. И бұндағы сіздің жағдайыңыз ең бірінші 15 жылдан кейін сатасыз ба, жоғары жаңа дивиденд түсіп тұратын нәрсе ме? Бұл емес маңызды ағайындар. Бұл емес. Ол дивиденд түсетіні бар, жылдығына береді, 3 ай сайын беретіні бар. Ол барған сайын көтерген сайын ол бағасы көтеріледі, қымбаттай береді акциясы. Ол емес әңгіме. Загвоздка вообще басқа жерде. Сіз ай сайын өзіңіз тапқан табысыңыздың қаржылық сауаттылық деп отырғанымыз сол. 10%-ын қырқып алып, өзіңізден алып, өзіңіздің болашағыңызға тастап отырсаңыз, сол 10% ақшаны, жаңағы 250 мың жалақы болса, 25 мыңды сіз сақтайсыз ғой инфляциядан. Маңыздысы осы осында ағайындар. Сіз ақшаңызды сақтайсыз. Қазіргі инфляция қанша? Білесіз ба? 12%, дұрыс па? Народный банк 13,4, Каспий 15. Каспий банкқа біз ақшаны салдық, миллион салдық, 150 мың теңге пайда таптық. 120 мыңы, 150 мыңның 120 мыңы желге ұшып кетті деп ойлаңыз. Сіздің пайдаңыз 30 мың теңге миллионға. Сіз ақшаңызды сақтайсыз да бірінші. Безопасность именно Народный банктың өзінде тұрады. Бірінші, ол банкке ешқашан күймейді, білесіздер. Күйсі де оңай күймейді. Ал енді ол бір көтеріліп жатыр. Оның үшеу өз акциясы көтеріледі. Еще оған дивиденд төлейді ай сайын.
ай сайын сатып алып тұру керек пе түсінбедім дейді. Дәл солай. Қарындасымсың ба, апамсың ба, бауырымсың ба, ағамсың ба ше, ай сайын сатып өзіңізге өзіңіз уәде беріңіз. 250 мың средний жалақы ағайындар, мен шатасып ұрыспай ақ қояйықшы, 80 мың, 100 мың, 500 мың, миллионға кетеді. Әркім жалақысы әртүрлі. Мен соны 250 мың средний қойдым мен. Мен қойдым, пожалуйста. Соны әрқайсысын түсінесіздер ғой, жартысы орташа жалақы деп отырған. Сол 25 мыңды алдыңызда менікі емес деп қойыңызшы бірден. Аласыз сіз карточкаңызды аударып жіберіңіз. Каспийден аласыз ба, жалақыңызды Народный банктан аласыз ба, карточка счетқа кіріп жіберіңіз, болды. Сосын үйге келіп, асықпай, бір күн қонсын ол сіздің карточка счетыңызда. Ертеңіне асықпай, дүйсенбі күні күндік сағат 11-ден кешкі сағат 4:30-ға дейін ғана торговый сессия жасайды. Сол уақытта үлгеруіңіз керек. Сатып алсаңыз 2 сағат, 3 сағат арасында заявкаңыздың орындалуына уақыт кетеді. Ол технический часть әрине, бірақ болу керек та ол нәрседе сізде. Болды. Орындалмаса ертең орындалады. Орындалмай ма, қайтадан егер акция сатып алып ақшаңыз қайтадан счетыңызға қайтып келеді. Инвест счетыңызға қайтып келеді. Бірақ ол ақша күнделік ай сайын салып отырсыз ғой. Ай сайын салғаннан кейін ол ақшаңыз көбейе береді да. Көбейе береді. И ол процентіде көрсететін проценттаж. И табысы да көбейіп отырады да сізге. Ал ол көбейген ішіңізде сіз құшырланып, мынаны былай болатын болса, баяғыда неге білмедім. Мына көбейту керек қой ақшаңыз деген ішіңізде желание туады сіздің. Сөйтіп барып 10%-дан 15%-ға көтересіз. Біздің ішімізде 20%-ға дейін көтерген кісілер болған. Онда қажет жоқ. 10%, 15% самый стабильный, оптимальный вариант ағайындар. Сіздің ақшаңыз үнемі көтеріліп отырады ғой. Сіздің қатысуыңызсыз. Акция деген, орысша айтқанда акция дороже денег деген бекер айтпаған. Сіздің ақшаңызды сақтап қалатын, оның орнын алып қалатын ше акцияда. Ертең народный акцияны тағы алуға бола ма? Әрине, Самал мырза, без проблем. Көрдіңіз ғой, қалай алу керегін білдіңіз. Бірақ ертеңгі сабақ бізде бөлек. Оны мен сізге ертең таңертең жазып жіберемін сіздерге. Ол акцияны сіздің пассивіңізде болу керек. Жақсы ма, Самал мырза? Мынау жауап сұрақ қойып отқан біздің шәкіртіміз, біздің ағамыз болады. YouTube-тағы біздің көрермен кісіміз. Сондықтан бүгінгі мысалы Каспий банк пен Қазмұнайгаздың бүгін несі болды, акциясы болды, тапсырма ретінде. И Binance'ды ашып жатқан жағдай бар. Binance'ды қалай аша алдыңыздар ма? Бәрі дұрыс па ағайындар? Оны да біліп отырыңыздар, жағдайымыз ол. Ертеңгі күнде сонда тапсырмаңыз бар, сөйтіп барып сейсенбі, одан кейін сәрсенбінің, өйткені бейсенбінің, одан кейін жұманың как раз сабағы, как раз бізде общий топшылама болады да, одан кейін болды. Одан кейін біз екінші группамен айналысатын боламыз. Міне менің нөмірім 77-222-04-98. Осы қаржылық курс сауаттылығына 2 күн өтіп кетсе де екінші топқа мен кіруге даярмын десеңіз, осы нөмірге жазып жіберіңіз. Қазір тікелей эфирден кейін мен хабарласатын боламын. Мына Билайн нөмірінде как раз 2 топ бар, сол 2 топтың біріне қосатын боламын сізді. Қалай ақша салам, соны түсіндіріңізші. Реквизиттағы 20 нөмірлі счетқа басқа Народный банк счетін? Жоқ, олай емес. Сізде Народный банк бар ма бірінші карточка? Сіз жауап беріңізші маған. Осы кісіні сұрақ қойған кісі маған. Жоқ. Онда Народный банктан сізде карточка ашу үшін ешқандай зиян жоқ па? Кедергі жоқ па? Кредит, басқа деген? Я или жоқ? Сіз күтіп отырмыз? Жоқ, болды. Барасыз Народный банктан счет ашасыз. Сол жерден менеджер қыздар ашады ғой сізге. Карточка счетты қазір Каспий банк сияқты карточка моментально беретін болған. Өз нөміріңізді бір жасыл карточкасымен әп-әдемі. Сәлем бердік аға дейді. Қайырлы кеш, қалай жағдайыңыз? Енді ар жағында сол карточкаға мобильный приложение ашып береді ол жерден. Ол Wi-Fi бар, как раз бетон здание болса, тез ашып береді. Болды. Ар жағында не істейсіз? Сол мобильный приложение ішіндегі халық инвестке өзің карточкаңызға WhatsApp-қа кейін қосыламын дейді. Хорошо. Мына нені өзіңіздің карточный счетыңызды сразу кетіп баратып, сразу 5 мың теңгеге минимальный ағайындар. Минимальный. 5 мыңның бәріне бірдей ақсалып тажы керек жоқ. Апта только басталды. Асықпаңыздар. Осыған дейін асықпадық, енді асықпаңыздар. Асықпай істейміз. Бірақ акция аламыз, бірақ бір күн күтеміз да. Қалай болған? Сіз рабочий весь процессті көруіңіз керек та бұл жерде. Білемін, қызығушылық бар, тезірек болсам деген, ол бәрі жақсы. Осы жерде бір салқын сабырлық керек та. Осыған дейін күттік қой. 30 жыл біреу, 40 жыл біреу, 50 жыл мен сияқты ше. Енді бір 5 мың теңгені салып, тек 1000 теңгесін ғана пополнить жасаңызшы. Именно жаңа Народный банкты сұраған кісі. Болды, сол жерде ана қыздарға айтып берсеңіз, ана инвест счет ашып берсеңіз, ол биоидентификация деген бар. Ол сұрауы мүмкін Каспий банктегідей. Біреуде сұрайды, біреуде сұрамайды. Соны қыздармен бөліп ашпасаңыз болды, олардың дочкасы Народный банктың менеджері оны істеуге міндетті емес, бірақ попросите. Қыздар ғой жерде тұрған.
жас қыздар соған айтсаңыз болады, ашып алады, болды, соны пополнить етіп солар көзінше істесеңіз болды. Сол 1000 теңгені алыңыз да Народный банктан цифрлап тұрады, клейң несі доллар осынша тұр, евро осынша тұр, фунт стерлинг бәрін тұрады. Сол жерде отырып барып жаңағы именно что купить деп қараған кезде Народный банктың өзі бірінші тұрады. Өзі мобильный приложениесі ғой енді. Сонда бірінші тұрады. Соның бағасы қазір айтып отыр 195. Кешегі апта четверг күні 188 де 80 теңге тұғын. 190 болды, 192 болды, 194. Міне как раз 194 болып отыр көріңіз. Каспий акциясында народный инвестиция сатып алуға бола ма? Дәл ойлайсыз, дәл дұрыс. Жанна ханым, иә дұрыс қой, Жанна ойлайсыз. Каспий банктың да акциясын сол Народный банктан алсаңыз болады. Проблема жоқ. Бүгін біздің как раз шәкірттер сол именно Народный банктың ішінен Каспийдің долларлық акциясын алды. Оның өзі екеу. Как Народныйда, и Каспийде де мысалы. Екеуде. Өйткені Каспий жақында Қазақстаннан бірінші компания бізде NASDAQ-қа өтті. NASDAQ деген американский фондовый рынок, дүниежүзідегі ең ірі фондовый рынок. Әлемдік деп айтайыншы. Бүкіл әлемнің мысалы қаржы нарығы Америка құрама штатының ішінде Нью-Йоркта тұрса, сонда тұрған NASDAQ ішінде ең көлемдісі. Сол жерге барып біздің Қазақстанның бірінші компаниясы кірді. Ол жерде біздің жасыл байрақ айқайлап тұрды да, бір күн бойы. Не деген суреттер, не деген болды. Біздің сонда Инстаграмда, Ютубта, ТикТокта бәрі тып-тырыш болды, білесіз ба? Почему-то Каспий банк бізге емес сияқты ше. Тек қана LinkedIn-де ғана біздің қазақтар шулады да. Өйткені ол жерде профессионалдар отыр да. LinkedIn деген желі бар. Кіріңіз міндетті түрде. Өте тамаша. Бүкіл дүниежүзідегі ірі компаниялардың бәрі сонда отыр. Біздің жас жігіттер, қыздар сонда, жақсы сотрудниктер соның бәрінің ішінде отырып, неше түрлі жақсы жұмыстар жасап жатыр. Жұмысын ауысады, мысалы, әлем жоғарылауға барлық жағдай істеп қойған. Сол жерде Каспий банк шулады ғой бізде. Дүрілдеп тұр. Ламтадзердің бір сөйлеген сөзін көрсеңіз, бірақ толқып тұрып бар ғой. Ол жігітті ондай көргенбіз ғой, телевизорда көріп, бірақ ана жерде бар ғой, действительно әдемі айтып шықты да. Ағылшын әйел де бар, американцы жаңағы олар бәрі сөйлеп жатыр. Қазақстанды мақтап Каспий банк действительно күшті. За патриот маған действительно риза болдым сол жерде. Так, не дейді? Сізге тегін сабаққа қалай қосылу керек дейді. Менің WhatsApp нөмірім 877-222-0498. Аты жөніңізді қай қаладан екен жазып жіберсеңіз, мен сізді біздің Билайнда, как раз біздің WhatsApp группымыз бар, сол группта қосылып, 2 күн бірақ кешігіп бара жатсыз. Мен как раз мен нөмірді жазды, рахмет Гауһар ханым. 2 күн кешігіп келіп жатсыз, қуып жетемін десеңіз, пожалуйста, осы тақырыптан бәрін топырлатып беріп жібереміз сізге. Бір күнде орындайсыз, сосын екінші күні ілесіп кетесіз біздің группамен. Екінші топқа түсесіз бірақ. Сондықтан ағайындар өте күшті болды бұл, тамаша. Өте мынау қазақтың ішінде құлшылық болып жатыр да, өте керемет. Болсам деген нәрсе. Сол нәрсені қазір қолдану керек та ағайындар. Және бүгін мотивация болды деп күшті көтеріліп қалып ұмытып кетпеңіз оны. Өзіңіз айттыңыз ба, өзіңізге өзі уәде беріңізші бірінші. Кеше жақын жатасыз да, мен есімім болады мысалы. Ерсай да, тағы бар. Гауһар мысалы, Дамир мысалы. Мен бүгінден бастап өзіме уәде бердім. Өзім тапқан жалақымнан 250 мың, 500 мың, 100 мың, 300 мың, білмеймін разницасы кімде қандай екенді. Сол 10% не іспейсіз? 25 мың ба, 30 мың ба, 50 мың ба, 10 мың теңге ма? Соны мен өзім постоянно құнда қағаз акция алып тұрамын. Қазақстанның деп өзіңіз айтыңызшы. Қазақстанның. Сөйтіп ақырында көбейтесіз. Яқсы көтеріліп жатыр екен, 10% көтерілді Ғалымжан, 5% көтерілді, 50% көтерілді деп ертең сатам деген тағы ой болмасын. Бұл алған акцияңыз 5-10 жылға бірақ кетеді ағайындар. Ақша трейдингте көбейтем деген ол темасы тақырып бөлек. Мен қазір айтып кеттім. Ол өзі консервативный, средневзвешенный и агрессивный үшке бөлінеді. Сонымен ең оңайы, ең жеңілі, рискісі аз, өзіміз күнде көріп жүрген Каспий банк, Народный банк, Банк Центркредит, Қазмұнайгаз, Қазатомпром, Кейсел, осылардың акциясы айтып жатырмын сіздерге. Өзіңіз күнде көріп, қолданып жүрген. Сондықтан ағайындар, осыны жайдан бастаңыз, ақырындап бастаңыз. Бір күнде ешкім миллионер болып кетпейді. Ондай айтса, сенбеңіз. Ол точно сен алдағысы келіп тұр. Бір күнде ешкім миллионер болмайды. Бұл ақырында келетін нәрсе. Бұл сіздің өзіңіздің қаржылық дағды үйретуіңіз керек өзіңізге. Мен мынандай түстесем, шаг за шаг, ақырында степ да степ дейді ғой, орысша, ағылшынша. Бүйтіп келдіңіз, болды. Ары жағында ақырында уақыт келеді. 1 жыл, 2 жылда қазір жағдайыңыздан разница бөлек болады да сізде. Осы қаржылық дағдыны мен сізге кіргізу, менің барлық мақсатым осы. Өзіңіз үшін істейсіз. Өзіңіздің Народный банкіңізде, өзіңіздің счетыңызда, өз ақшаңызбен кредит болмайды, рассрочка болмайды бұл жерде. Бұдан кейін ұмытыңыз сонда.
2 жылға ұмытыңызшы, кредит рассрочка деген. Одан кейін сізге одан кейін кеп деген емес. Любой нәрсе задан шығаратын боласыз. Менде жағдай. Мен осы жағдайды айтып сізге. Қалаған машинаңызды аласыз, қалаған үйіңізде тұрасыз. Қалаған жеріңізде қыдырасыз. Кез келген адамның арманы ол деген. Соған минимум 2 жыл сізге сабыр керек, төзімдік керек. Сонда бар болғаны айтатын болсаңыз, жаңағы 250 мың, 25 мың салып қойсаңыз, 225 үйге кірсе, келіншегіңізбен, әлбетте жолдасыңызбен келісіп отырыңдар, сендерші. Мына істесе қалай болады деп. Екеуі келсеңіз тұр, бір-біріңізді сүйіп қосылыңыздар мысалы. Жанұя болса, жас семья болса мысалы. Әйтпесе үлкен кісілер болса, үлкен кісілер так біледі. Мына айтып балаң сөз рас сияқты. Давай істеп көрейік деп. Бүгін сенбеген кісіні ертең осы тікелей эфирге алып келіңіз, сағат 9-да мен күнде тікелей эфирге шығып отырмын. Тура осы сұрақты, мен қойып отырған сұрақты, осы жерде қойып отырған сұрақты сіз де қойыңыз маған. Сіздің қасыңыздағы кісіңіз естісін. Жолдасыңыз, күйеуіңіз, ағаңыз, ініңіз, қарындасыңыз, апаңыз бәрі бірдей. Өйткені бәрімізге бірдей керек нәрсе да бұл. Ол адамның ұлтына, жынысына қарамайтын нәрсе. Қазақ екен емес, қырғызға да өзбекке де керек бұл тема. Сондықтан болайық ағайындар. Бар болайықшы бірінші. Табысты болайық. Самғыла бақытты болайық. Жарай ма? Сол бақытпен табысты көтеріп жүретін денсаулық мықты болсын, қуатты болайық ағайындар. Рахмет осындай сіздер маған бөлген уақыттарыңыз үшін, қойған лайктарыңыз үшін, қойып жатқан сұрақтарыңыз үшін, жазып жатқан комментарийлеріңіз үшін Алла разы болсын. Қайырлы түн болсын ағайындар. Сау саламатта эфир кездескенше рахмет сіздерге. Рахмет.